Адам бар ма мәңгілікке өлмеген? Заман бар ма бағы тайып көрмеген? Азап бар ма ауыр жолда көлбеген? Ашу бар ма адам ұлы жеңбеген? Ақыл бар ма шамшырағы сөнбеген? Батыр бар ма туды қолдан бермеген? Ақын бар ма ақиқатқа шөлдеген? Десе біреу, ол сен, Мавр, сен дерем. Айтар едім олдың атын Мавр деп, шыңның атын Мавр деп, жылдың атын Мавр деп, дархан дала қырдың атын Мавр деп, жырдың атын Мавр деп. Маркс жырға Мавр болып еніпті, кімдер қалай атаса да ерікті. Мавр Фред, неткен есім көрікті. Жаттары емес, жақындары беріпті. Мавр Фред, екі бірдей ол есім. Қинал ақын, қинал, ойлан, білесің. Тек есіңде түсінбестен бұл есім. Мәңгі бақи жүрегімде түнесін, осы есімдер асқар ойдың шырағы, жырдың көзі бұлағы. Егіз есімді екі бөліп атасақ, бір-бірінсіз бір өгейсіп тұрады. Жаттары емес, бірін-бірі атаған, абзал жанды екі адам, Мавр Фред. Қала бермек осылай, аталарға атадан. Бірақ жүрек екі адам. Маркс жырға Мавр болып еніпті, кімдер қалай, атаса да ерікті. Мавр Фред. Екі есімде көрікті. Жаттар емес, жақындары беріпті. Жырдың аты Мавр деп.